Алтыншы тұжырым. Рамазан айы қасиетті Рамазанның түсу кезеңдерінің ең маңыздысы болғандығына байланысты көптеген хикметтерінің бір хикметі. Құран кәрім Рамазан айында түсе бастағаны рас. Олай болса, мұсылман сол бір көктен түскен Алла сөзін құрметтеп дайындық жасау керек. Қасиетті Рамазан айында бір мезгіл болсын нәпсінің қажеттіліктерінен және қарапайым күйбен тірліктен қол үзгені абзал. Сонда бейне бір ішіп жеуді доғару арқылы періштедей күй кешеді. Құран кәрімді жаңа түсіп жатқандай құлшына оқып, ықыласпен тыңдайды. Алланың сөздерін нақ түсіп жатқанда тыңдап отырғандай, тіпті сол қасиетті сөздерді Расулуллах Мұхаммед пайғамбардан саллаллаху алейхи ва саллям немесе Хазіреті Жәбірейілден тыңдап отырғандай, тіпті мүтәкәллим әзәлиден, яғни Алла Тағаланың өзінен тыңдап отырғандай тәтті күй кешеді. Сондай-ақ, өзі аудармашы ретінде басқаларға тыңдатып, қолынан келгенше Құранның түсу хикметтерін іс жүзінде көрсетуге тырысады. Рамазан айында ислам әлемі бейне бір зәулім мешіт тәрізді ғажайып күйге енеді. Мешіт болғанда қандай десеңші, миллиондаған қарилар сол мешіттің бұрыш-бұрышында Құран кәрімді, яғни Алланың сөзін оқып, жер жаһанға жар салып жатады. Әр бір Рамазан айы «Шәһру Рамадан әллази унзила фихил Құран» аятын жарқын түрде көрсетіп, Рамазан Құран айы екенін паш етеді. Сол ұлы жамағаттың кей біреуі әлгі қарияларды тебіріне тыңдаса, кей біреуі өз бетімен оқуда. Осында керемет бейнедегі ұлы мешіттің ішінде жүріп, азғын нәпсінің жетегінен шыға алмай ішіп жеп, манағы әсем де керемет күйден тысқары қалу қандай оғаш қылық десеңізші. Үзірсіз аузын бекітпеу сол мешіттегі жамағаттың рухани жиіркенішін туғызатын әрекет емес пе? Қасиетті Рамазан айында ораза ұстамағандарда бұл ислам әлемінің рухани жиіркенішін туғызатын жағымсыз халде көрінеді.